28 маусым бақ өкілдерінің төл мерекесі. Қарсаңында облыстық қоғамдық даму басқармасының ұйымдастыруымен журналистер арасында мемлекеттік тіл және бақ байқауы өтті. Бүгін жарыс қорытындысы шығып, үздік деп танылғандар марапат төрінен көрінді. Топ жарғандар қатарында әріптестеріміз де бар. Мемлекеттік тіл және бақ байқауына өңірден 60-қа жуық туынды келіп түскен. Оның 30-ы ойы ұшқыр, қаламы жүйрік кәсіби журналистер, қалғаны тіл мамандары. Үміткерлердің қатарында Жетісу арнасының продюсері Гүлжан Қызайбай да бар. Бірнеше шығармашылық байқауларының жеңімпазы. Бүгінде Ащыда болса шындық атты бағдарламаның редакторы. Мемлекеттік тіл мәртебесін көтерудегі хабарлары жоғары бағаланып, үздік телебағдарлама аталымының жүлделі бірінші орнын иеленді. Енді дәл осы хабардың бас жүлде алғанына өте қуаныштымын. Себебі тілге деген бұл жанашырлық, тілдің ертеңін ойлау деген мақсатта хабар болатын. Енді әрине атақ абырой менікі болғанымен бұның артында Жетісу телеарнасының қызметкерлерінің еңбегі жатыр. Сол себепті бұл менің ғана емес, барша Жетісу арнасының жүлдесі деп білемін. Мемлекеттік тілмен қатар Жетісу кітап құмарлары өлкесі байқауы да қатар өтті. Үздік оқырман атағы 19 жастағы Ақбота Мырзалиноваға бұйырды. Бала күннен кітап оқуға құмар болыпты. Бүгінге дейін 10-нан аса кітапты оқып, мазмұнымен бөлісіп жүр. Осы конкурсқа қатыса отырып, көптеген кітаптарды оқып, өзіме көптеген білім алдым. Ең ішінде қатты ұнағаны осы айтылмаған құпия. Бізге айтылмаған құпия, осы кітап өзіме қатты ұнады, және осы кітаптың арқасында мен жүлделі орын алып отырмын. Байқау жылда дәстүрлі түрде өткізіледі. Биылғы шараға облыстық қоғамдық даму басқармасы ұйытқы болды. Мақсат – тілдің мәртебесін көтеріп, телефонға телмірген жастардың назарын кітап оқуға аудару. Негізгі мақсат бұл мемлекеттік тіліміздің қазақ тілінің кеңінен қолдануын, яғни бұқаралық құралдарында насихаттауын бағытын қамтамасыз ету болып отыр. Сондықтан осындай шаралар әр жылы өткізіледі. Жаңа кітап құмарлардың да байқауы 2017 жылдан бері өткізіліп келеді. Айта кетерлігі, байқаудың бас жүлдегерлері Мәдениет және спорт министрлігі тіл саясат комитеті ұйымдастыруымен өтетін республикалық байқауға жолдама алды. Нұржан Қасаболатов, Қайрат Қасторғанов, Жетісу арнасы.